Париж Олимпиадасының басталар күні жақын, дәл қазір құрама қоржынында 25 спорт түрінен 80 жолдама бар. Жолдама алған спортшының дені жас, бірі семсерлесуден ел намысын қорғайтын Әйгерім Сарыбай. Спортшы туралы толығырақ сюжеттен көріңіз. Әйгерім дәл осында жаттығуларының арқасында Біріккен Араб Әмірліктерінің Фуджейра қаласында өткен іріктеу турнирінде Қазақстан құрамасына олимпиада квотасын сыйлады. Ол финалда гонконгтық спортшыны 15-13 есебімен жеңді. Нәтижесінде ол 2024 жылғы олимпиада ойындарының іріктеуінен өтті. Айта кетейік, аталған сында тек жеңіске жеткен спортшылар ғана олимпиадалық квота иегері атанады. Финалда мен гонконгтың қызымен шайқастым. Оның алдында Австралияны қызмен шайқастым. Бірақ Австралияның қызмен кішкене қиындырау болды деп айталамын. Ол жақсы семсерлеушісі. Қазір біздің алдымызда Азия чемпионаты болады. Біз соған дайындалып жүрміз. Қазір біз демалдық. Содан кейін физиканы көтеріп жатырмыз. Сборда уже техника, тактика туралы жағы ойлаймыз. Ен содан кейін Азия чемпионатынан кейін біз Францияға сборға кетеміз, со жақта олимпиадаға дайындаламыз. Семсерлесу салмақ дәрежелер есепке алынбайтын жауынгерлік спорттың жалғыз түрі. Соған қарамастан олимпиадалық атлеттер арасында семсерлесушілердің аяқ күші ең мықты саналады. Әйгерімнің жаттықтырушысының айтуынша, физикалық және психологиялық дайындықты қатар шыңдау қажет. Последняя неделя у нас была подготовка к сбору. Соңғы аптада біз оқу жаттығу жиынына дайындық жұмыстарын жасадық. Әйгерімде аздаған жарақат бар. Сол себепті қазірде физикалық және техникалық жаттығуларды тұрақты түрде жасап жатырмыз. Алда бізді кезеңдік жарыстар күтіп тұр. Ол жерде біз рейтингке тағы қосымша балл қоса аламыз. Ал негізгі дайындығымыз Франция елінде басталады. Олимпиада күтпеген нәтижелерге тола. Сол себепті басты фаворит мына ел деп айта алмаймыз. Бірақ Әйгерім жарысқа дейін бабына еніп Қазақ елінің көк байрағын желбірететіне сенемін. Әйгерім Сарыбайдан бөлек олимпиадаға Қазақстан тарихында алғаш рет шпагемен семсерлесуден ерлер құрамасы өнер көрсетеді. Нақтырақ айтсақ, жолдаманы Тбилисидегі шешуші сында Елмир Алимжанов, Руслан Құрбанов, Ерлік Сертай мен Вадим Шарлаимов төрттік жеңіп алды. Айылым Жүрсінқызы, Мәди Мәлік, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.